Петропавлдың коммуналды қызметі дүлей дауыл ойрандап кеткен көшелерді қалпына келтіріп жатыр. Автоколик жолдарынан күшті жел сұлатып кеткен алып бәйтеректерді жинап, шатырларынан аққан суды тазартуға кіріскен. Табиғаттың тосын мінезінен 9000-ға жуық абонент электр жарығынсыз қалған болатын. Бұл жұмыстар әлі толық аяқталған жоқ. Апталаған аптап ыстықтан кейін Петропавлда қатты жел тұрып нөсер құйды. Желдің жылдамдығы секундына 30 метрге дейін жетсе, төпелеп жауған жауыннан көшеде адам түгіл көліктер жүре алмай қалған. Небәрі 16 минутта төгіп өткен нөсерден 18 миллиметр ылғал түсті. Жауын кезінде бірнеше көпқабатты үйдің шатырынан су сорғалаған, ал автокөлік жолдарына түп тамырымен сұлап түскен ағаштарды коммуналдық қызмет түнімен жинастырыпты. Электр желілеріндегі үзілген сымдар мен басқа да ақауларды мамандар тәулік бойы жөндеп жатыр. Қазір мыңдаған абонент жарықсыз отыр. Остались на сегодняшний день у нас. Қазір бірде екілі шағымдар қалды. Көбінесе тұрғын үйлерге келетін электр бағаналарының сымдарын жалғау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бригадалар үзіліссіз жұмыс істеп жатыр. Біз осындай ауа райы болуы мүмкін деген болжамға дайын болдық. Өйткені күн тым қатты ысып кетті. Біз үлгеріп жатырмыз.